Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, назарларыңызда әлеуметсіздермен бірге Ермек Келберген. Мемлекетте қабылданып жатқан түрлі бағдарламалар немесе қаулылар шын мәнінде жергілікті жерлерде іске асады. Әсіресе ауданда, ауылдық жерлерде осында мемлекеттік бағдарламалардың, қаулылардың іске асып жатқандығына барлығымыз куәміз. Ендеше бүгін осындай бір жұмыстардың Есіл ауданында қалай атқарылып жатқанын жөнінде әңгіме өрбітеміз. Студиямыздың бағдарламамыздың қонағы Есіл ауданының әкімі Аманбек Қалжанов мырза. Аға, студияға қош келіпсіз. Сәлеметсіздер ме? Құрметті телекөрермендер, біз тікелей эфирде жұмыс істеп отырмыз. Телефон нөміріміз 25 21 20. Көкшетау қаласының коды 8716 2. Бүгінгі Есіл ауданының әкіміне сұрақтарыңыз болса, хабарласып қоюларыңызға болады. Немесе жалпы Есіл ауданына қатысты ой пікірлеріңіз болса да біздің желі әрдайым ашық, хабарласып өз ойларыңызды ортаға салсаңыздар болады. Аманбек Амырханұлы, енді алғашқы сұрағымыз қазір өте бір өзекті басты тақырыптардың бірі Ақмола облысы үшін, аграрлы облыспыз ғой, бұл орақ науқанының аяқталуы. Енді біз білеміз, Есіл ауданы үлкен аудандардың бірі. Егістік көлемі бойынша біздің облыстың негізгі астығын беретін аудандардың бірі. Осы сіздердің аудандарыңызда биылғы орақ науқаны қалай аяқталды? Қандай жетістіктеріңіз бар? Есіл ауданы енді Ақмола облысында іргелі егін шаруашылығымен айналысатын аудандардың бірі болып есептеледі. Есіл ауданы биылғы жылы 470 мың гектар жерге дәнді дақылдар салған болатын. 22 қазанда егін науқанын біз дәнді дақылдарды толығымен бітірдік. Жалпы 428 мың гектар, 435 мың гектар алқаптан 577 мың тонна егін жиналып алынды. Ол орташа есеппен аудан бойынша шығымдылығы 13 центнерден келді. Енді 23 мың гектар майлы дақылдар егіндер әлі толық орылып болған жоқ. 22 мыңның 11 мың гектары қазір орылып, 12 мың гектар майлы дақылдар қалды. Оның ішінде шемішке дақылдар қалып отыр. Енді осы аяз күндерін күтіп отырмыз. Енді амандық болса, аяз күндері болса, осы мінекі 25-ші осы октябрьге дейін түгел толық бітіреміз деген ойымыз бар. Енді осы егін шаруашылығына қатысты айтып кететін болсақ, шығымдылық жақсы деп жатсыз, жаңағы өткен жылдарымен салыстырып айта кетсеңіз, және бидайдың биылғы сапасы қалай? Айта кету керек, биылғы жылы шынында да күннің ауа райы ыстық болды, қолайлы болды. Бірақ дегенмен де мінекей былтырғы жылға қарағанда биылғы жылы егіннің сапасы өте жоғары болды. Былтырғы жылы 65% өндірілген өнімнің 3-ші класс болып қалғандар 4-ші, 5-ші класс болатын болса, биылғы жылы 95-96% 3-ші классты сапалы бидай болды. Қалған 3-4% көлемінде сол 4-ші класстың көлемінде ғана болды. Егіннің сапасы да өте жоғары болды. Жаңағы бидайдың қамырлылығы 23-тен 32-ге дейін барды. Жаңа айтамыз ғой, енді егінді уақытылы орып алудың бірі енді тікелей ауа райына байланысты, одан екіншісі мына техникаға байланысты. Жалпы ауданда техниканы жаңарту жұмыстары қалай жүріп жатыр? Ауданда жаңарту жұмыстары өте жақсы жүріп жатыр. Былтырғы жылда біз 1,5 миллиард теңгенің көлемінде жаңа техника, ауыл шаруашылық техникаларын біздің егін саласындағы шаруашылықтар сатып алған болатын болса, биылғы жылдың өзінде де сол 1,5 миллиард теңгенің көлемінде жаңа техникалар алынды. Оның ішінде комбайн да бар, оның ішінде пассивной комплекс те бар, басқа да жер шаруашылығына пайдаланатын жаңағыдай сельхоз машиналар бар. Енді мал шаруашылығы туралы айта кетсек, ауданда мал шаруашылығы қалай дамып жатыр? Мал шаруашылығы әрине енді негізгі шаруашылық Есіл ауданы егін шаруашылығы болғанмен де, бірақ мал шаруашылығы да қоса дамып келе жатыр. Қосып айтатын болсақ, негізгі ет, сүт, мал шаруашылығы өнімдерімен Есіл ауданының халқын полностью өзін жауып отыр. Артық нені мынау жаңағы Астана қаласына басқа қалаларға шығарылып отыр.
Енді егер дәлдірек айтатын болсақ, биылғы жылдың өзінде малдың басы мінекей 17 жылдың 9 айында ірі қараның саны 6,2%-ке, немесе 18.300 басты құрады. Қой мен ешкінің саны 16.700 бас, немесе 125%-ға өсті. Жылқы басы 5.200 бас қажет, немесе 16%-ке өсіп отыр. Сол сияқты мінекей шошқа да құс басы да 104-109%-ға өсіп отыр. Барлық малдың түрі түгел жаңағыдай. Яғни мал шаруашылығы дамып келе жатыр деп айта аламыз. Дамып келе жатыр, иә. Қазіргі таңда екі сүт тауарлы фермалар жұмыс істеп жатыр. Сол сияқты екі асыл тұқымды ортақ репродукторлар жұмыс істеп жатыр. Барлығы 1200 бастай. Және бір бордақылау алаңы Заречный жеке меншік шаруа серіктестігі жұмыс істеп жатыр. Одан қалды биылғы жылы 3000 басты ірі мал сою, қайта өңдеумен және өндірумен жартылай фабрикаттар жасайтын инвестициялық жобаның қолға алынып отыр. Биылғы жылы мінекей уже бастамасын алды. Жаңағыдай проект сметаны документациясын олар дайындап, біз жаңағыдай сол құрылыс салуға барлық жер нелерін инвестиция байланысты жерлерін түгел шешіп бердік. Қазіргі таңда уже басталып кетті сол бордақылау алаңы тағы да. Бұл Есіл ауданы, Есілдің өзінде ме әлде ауылдық жерде? Ковылин сельский округінде. Сол сияқты енді осы мал шаруашын дамыту жағынан кооперативтерді ашуда қолға алынды. Иә, енді елбасы айтты ғой, осы ауыл шаруашын дамыту үшін бұл бірден бір жолы кооперативтерді ашу. Осы жұмыс жүйелі жақсы жолға қойылған деп айта аламыз ба Есілде? Енді жолға қойылғанда біз де одан қалыс қалып жатқан жоқпыз. Елбасының мемлекеттік бағдарламасы және облыс әкімі Мырзалиннің тапсырмасы бар. Әр аудандарға берілген тапсырма бар. Тапсырма бойынша біз 5 ауыл шаруашылық кооперативін ашуымыз керек болатындығын, оның ішінде 3 сүт жинайтын кооператив, 2-і мал бордақылау. Қазіргі таңда 5 кооператив ашылып тұр, 2 бордақылай, мал бордақылайтын алаң, 3 сүт жинайтын кооператив ашылып отыр. Олардың даже қазіргі таңда мінекей барлық жаңағы сүтті жинақтайтын, сақтайтын және ол сүтті тасымалдайтын техникалары толығымен шешілді. Хабарласқан бір көрермен бар екен, жаңағы режиссерлер хабарлап жатыр. Ол кісі мынандай сұрақ қойыпты. Есілде балалар алаңдары, балалар ойнайтын алаңдар салыну жоспарда бар ма? Рұқсат болса орысша жауап берсеңіз, орысша сұрақ қойыпты. Орыс тілді көрермен болса керек. Қазір. Енді по естественно, да. Эта работа тоже параллельно проводится в районном центре, так и в сельских округах. В прошлом году мы 2 детских площадки построили за счет бюджета города и сельского района, районного бюджета. И в 2018 году тоже планируется строительство площадки. Көрмен өзіне жауап алды деп ойлаймыз, жаңа хабарласыпты. Біз тағы да құрметтері көрмендер, естеріңізге сала кетеміз, тікелей эфирде жұмыс істеп отырмыз. Телефон номеріміз 25-21-20, Көкшетау қаласының коды 8716-2. Осы тақырыпқа қатысты, Есіл ауданына қатысты сұрақтарыңыз болса, қойсаңыздар болады. Енді ауыл шаруашылығынан өзге жалпы ауданның әлеуметтік экономикалық дамуы дейміз ғой. Одан жаңағы физикалық көлем индексі деген көрсеткіштер бар. Осы көрсеткіштер өсіп келе жатыр ма? Салалар бойынша айтып кетсеңіз. Енді негізгі енді ауданның экономикалық жаңағы бағдарын көрсеткішін көрсеткен ол бірінші жаңа өнеркәсіп тауарларының өнімі. Ол жөнінен келетін болсақ 9 айдың көлемінде біз 9 айдың қорытындылары шыққан жоқ, бірақ 8 айдың қорытындысы бойынша 3,4 миллиард теңгені құрайды, немесе былтырғы жылға қарағанда физикалық көлемнің индексі 102,2%-ға өсіп отыр. Бұл әрине негізінен бұл өсуі мынау бидай өнімдерін қайта өңдеу салаларының жұмысы қарқыны жақсарып келе жатыр. Әсіресе мынау бидайды ұнтарту мекемелері, ол мынау Алтынден мекемесі, сосын Сурганка, тағы да
Сурганка, сосын Дамир, ТО Дамир деген компаниялардың жаңа өңдеу жұмыстарын өте жақсы арттыра бастады, соған байланысты өнеркәсіп саласы да кішкене өтерлік бәдір. Ал егер ауыр шаруашылығына келетін болсақ, ауыр шаруашылық өнімдерді жақсы өсіп жатыр. 8 айдың қорытындысы бойынша 4 миллиард 191 миллион теңгенің ауыр шаруашылық өнімдері өндірілді. Ол былтырғы жылмен салыстырғанда 102%-ға тең. Сіздердің Қытай компаниясымен бір келісімшартқа отырып, меморандум қол қойып, бір әрекеттер болып еді, сол жұмыс қалай жүріп жатыр? Олар қандай ниетте инвестиция салуға? Әрине, енді ол Қытай компаниясы осы елде болды. Бұл проект негізі бастамасын алған облыс әкімі Малик Кенесбаевич Мырзалин бастамасы еді. Соғысының бастамасымен Қытай делегациясы біздің Есіл ауданында болып, жан жақты көріп, жаңағы салынатын жер учаскесін, басқада инженерлік құрылыстардың ара қашықтарын бәрін түгел көріп, жан жақты талдап кеткен болатын тұғын. Соған байланысты ол кісілердің шақыруымен Ақмола облысында делегациясы, оның ішінде мен де болдым, барып келген болатын тұғымыз. Барлық жағдайларды, барлық біздегі заңдарды қандай үкіметтен жаңдай қолдаулар болатын түгіл бәрін айтып берген болатынбыз. Ну, бірақ қазіргі таңда кішкене кешеуілдеп тұр, олар қатты ойласып отқан шығар, білмеймін. Енді қазір кішкене кешеуілдеп тұр енді. Олардың тарапынан дейсіз ғой, жұмыстар. Жақсы. Жергілікті атқарушы билік дейміз ғой, жергілікті әкімдік, Есіл аудандық әкімдігі, жергілікті кәсіпкерлер дамыту үшін, бизнесті дамыту үшін қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Кәсіпкерлермен біз осы июн айында бір жақсы кездесу өткіздік. Барлық кәсіпкерлерді шақырып, сол сияқты облыста қандай банктер бар, солардың филиалдарын сосын мынау айтамыз ғой, институт развития деп. Сол мынау агрокредитная корпорация, фонд поддержки сельского хозяйства, басқа да институттарды шақырып, бір жақсы бір форум өткізгенбіз. Әрине, түкістеліп жатыр деп айтуы мүмкін емес, бірақ дегенмен де көп жаңағы шағын жаңда кездесулер өткіздік, жаңда круглый стол дейді, сондайларды өткізіп, мінекей атамекен жаңағы филиалымен көп жұмыстар істелініп жатыр. Енді жаңағы шағын бизнесті саласы өсіп келе жатыр негізінде. Жақсы, хабарласқан көрермен бар екен, назар аударайық. Иә, саламатсыз ба, тыңдап тұрмыз. Уважаемый Амбек Мирхандинович, я Дырбаева Анна Владимировна. Во-первых, от лица всех исицев хочу выразить вам благодарность за ваш подход к работе. То есть это расставлять приоритеты, слышать людей, за значительные изменения внешнего облика города. Также за прошедший год вашей командой была проведена большая работа. То есть это обустройство центральной площади нашего города, ремонт дорог, установка ограждений средних школ номер 2 агротехнического колледжа. Все это, как бы мы видим, замечаем, все это ценится. И хотелось бы вам сказать большое спасибо. Но и задать такой вопрос. Планируется ли строительство жилых домов в городе Исиль? Хороший вопрос. Очень актуальный вопрос, действительно. Да. На сегодняшний день у нас остро нуждается, в очереди стоят порядка свыше 700 граждан Исильского района, жителей Исильского района. Ну, мы, в принципе, уже проектно-сметную документацию сделали полностью за счет районного бюджета, 45 квартирного жилого дома, экспертиза проведена. Также к этому дому сделали проектно-сметную документацию, получили положительную экспертизу на инженерной сети к этому дому. На сегодняшний день мы заявку подали администратору программ, то есть управление строительства Акмолинской области. Ну, надеемся, если включат в перечень строительство жилых домов и сельский район, данный 45-квартирный жилой дом, то, возможно, очередь, конечно, сдвинется. Енді тұрғын үй мәселесіне келдік қой. Осы бірнеше жыл бұрын Калачи ауылы барлық Қазақстанға тіпті көрші жақын шетелдерге танымал ауылдардың бірі болды қой. Калачи ауылдың тұрғындарының көшіру мәселесі көтеріліп, сол қолға алынған еді. Арнайы Есілден екі қателеспесем
соңғысы екі үй салынды. Жалпы осы Калачи ауылының тұрғындарының көшіру мәселесі қалай шешілді? Толық шешілді деп айта аламыз ба қазір уақытта? Ну, проблема Калачи қазақша сөйлеймін ба? Қай тілде ол? Енді шынында да қазіргі таңда енді көшкенге дейін 635 семья болатын тұғын. Қазіргі таңда 17 семья, 38 адам сол Красногорск поселкесінде қалып отыр. Әрине, бұл жаңағы жол картасы 2020 бағдарламаның аясында екі үй салынды Есіл қаласында. Бірі 45 пәтерлі, екінші үй 73 пәтерлі үй салынды. Одан қалды Державин қаласында 75 пәтерлі үйді іске қайтадан қосқан болатын тұғын күрделі жөндеуден кейін. Бірақ дегенменде осы 17 семья әртүрлі себептермен өздерінің жаңағы несімен көңілдерімен қалып қойған болатын тұғын. Қалған семьялар түгел бәрі толық орналастырылды. Қазір кішкене тиш тапқан сияқты. Бірақ дегенменде бір қалған сол 17 семья енді бағдарлама 26-шы желтоқсанда 2016 жылы толық жұмыс аяқталғаннан кейін жабылды. Ол жөнінен барлық қалған халыққа біз айтқан болатындығымыз, жаңағындай қайта-қайта кездесу өткізіп, оны жаңа аудио-видео записке дейін жазып, егер осы бағдарлама егер кіре алмай қалсаңыздар, 17 жылы уже біз сіздердің сауалдарыңызға жауап та бере алмаймыз, и шаруаларыңызды көшу жөнінен шешіп те бере алмаймыз деп айтқан болатын бол. Бірақ дегенмен де әлі сол қалып қойған 17 семья енді бір жылдан кейін естеріне кіріп осылай мінекей. Өйткені жаңағы көшіп келген семьяларға бәріне түгел алған үйлерінің құжаттарын жеке меншікке біз толық айналдырып бердік. Ол кісілер енді әртүрлі себептер айтады. Біз ойлаған жоқпыз, жаңағыдай жеке меншікке бермейді, аренда коммунальный береді деп, сондықтан көшпеп едік деп. Енді қалай деп айтуға болады енді? Ол кісілер өзі кезінде көшпеді, енді 17 семья қалды. Олар енді өздері сол жағдайларын енді жасап, сол ауылда тұра береді енді. Жақсы. Хабарласқан тағы көрермен бар екен. Назарлайық. Иә, байланыстасыз, айта беріңіз. Байланыс үзіліп кетті. Мынадай сұрақ қойыпты, жылу маусымына қатысты. Енді бізде де сұрақ бар еді. Жалпы жылу маусымы сіздерде жаңа басталды ма? Біз білеміз, жылу қазандығы салынып жатқандығын, ол қашан қолданысқа беріледі, осы туралы айтып кетсеңіз. Облыс әкімінің үкімімен 25-ші қыркүйекте барлық бюджеттік мекемелерге жылуды қосуымыз керек тұғын. Бірінші қазаннан бастап тұрғын үй басқа да мекемелерде жылу қосу керек тұғын. Сол бұйрық бойынша 25-сінде біз полностью жаңағы мектебі бар, садигі бар жерлерге толығымен жылу берілді. 1 октябрьден бастап жылу толығымен аудан қала бойынша толығымен іске қосылды. Әрине енді бір 4-5 үй бар, өз кінәсімен әлі қосылмаған тұғын, бірінде қосылған жоқ, өйткені олар жаңа тұрғындар жаңағыдай паспорт готовности дома дейді. Соны анау ішке кіреберіс подъездегі есіктерін, терезелерін толығымен жөндеуден өткізбей, соған кеше үлдетіп, подвалдарында су болатын тұғын, соларын істеткізіп барып, осы 8-ші қазанда оларда жаңа айтылып отқан 5 үйде толығымен қосылды. Ал жылу, жаңа жылу қазандығына қатысты құрылыс қашан аяқталады? Енді өздеріңізге мәлім, Есіл қаласында орталық бұғазан салынып жатыр. Оның барлық сметалық құжаты 6 миллиард 9 миллион теңге болатын тұғын. Ол бұл жаңа жоспар 3 жылда салынып біту керек. 16 жылы басталынды, биылғы таңда 17 жылы 71% берілген ақшаның игеріліп отыр. Жоспар бойынша сол жаңағы көзделінген график бойынша жаңағы құрылыс жүріп жатыр. Ол бұғазаны, орталық қазан 2018 жылы октябрьде іске қосылады. Сәттілік дейміз құрылысшыларға. Енді әлеуметтік салаға ауыссақ, біздің облыста дәрігерлер тапшы. Қай ауданда алып қарасақ та дәрігерлер тапшы. Есілде де дәрігерлердің тапшылығы байқалады. Осы мәселені сіздер қалай шешпек ниеттесіздер? Да, дәрігерлер тапшылық. Бізде қазір жоғары білімді 8 дәрігерге тапшылық бар.
оның ішінде төртеуі жалпы врачтар жетіспейді. Былтырғы жылы біз 5 меморандум істеп, 5 баланы оқытып жатырмыз. Былтырғы жылы сол шаруашылықтардың меморандумға қол қойып, жаңа нетуге байланысты оқуларына ақша төленіп жатыр. Биыл жылда сол 5 баланың қаражатын жаңа шаруа қожалықтарының серіктестердің есебінен ақылы төлемдерін өтеп беріп жатырмыз. Яғни олар ертең сіздерге келіп жұмыс істеу керек қой? 7 жылдан кейін олар негізінде осы жаңа келісімшарт бойынша қайтып келу керек. Ал мынау денсаулық сақтау ұйымдарының медициналық жабдықталуы сол жағы қалай екен? Енді соңғы 2-3 жылда аудан ауруханасының барлық бөлімшелері түгел толық күрделі жөндеуден өтті. Биылғы жылы 49 миллион қаражат бөлінді. 49 миллионға жаңағы айтады ғой, қасбеті аурухананың жан жақты несі сырты нетіліп жатыр. Жөндеуден өтіп жатыр, иә. Фасадына ремонт дейді ғой, қасбеті ремонтталып жатыр. Амандық болса осы 1 ноябрьден толығымен бітеді. Енді жоспар бойынша үлкен елді мекендердегі жаңағы сельский врачебный амбулаторияға көшеміз бе деген ойымыз бар. Енді оқу жылы басталып кетті. Бір айдан асты оқу жылы басталғанда. Мектептердің ахуалына тоқталсаңыз. Мынау енді ірі қалаларда үш ауысымды мектеп проблемасы бар. Сіздерден де болмағанымен де мектептердің сапасы, мысалға апатты мектептер болады. Одан жылу қазандығы мектептің ішінде орналасқан мектептер болады. Сонда мектептердің жалпы ахуалы қандай балалар оқу үшін жағдайлар? Есіл ауданында жалпы 30 мектеп бар, мектеп ошағы бар. Оның ішінде 5-еуі бастауыш мектеп, 6-ауы негізгі мектеп, и орта мектеп қалғаны. 19 мектеп орта мектеп. 3596 бала оқиды. Не бары қазіргі таңда оқу құралдарымен, кітаптарымен 100% қамтылған. Жаңағы ол балалардың тамақтану шаруаларда толық шешілген. Жаңағы айтамыз ғой, фонд Сеобыш деген бар, сосын шаруа қожалықтары мен серіктестердің бәрі жаңағы меморандум арқасында барлық балалар 100% тамақтанады деп айтсам артық емес. Ол постоянно біздің құзырымызда, біз оны бәрін тексеріп отырамыз. Енді барлық мектептердің бұл қазандары түгел істелінген, но айта кету керек, соңғы жылда жылына 2 мектептің бұғазанын сыртқа шығарып жатырмыз. Әлі де бізде 5 мектептің бұғазаны мектептің қасында екенін білеміз, бірақ оған көп қаражат керек. Сондықтан жылына 1-2 мектептен шығарып жатырмыз. Яғни біртіндеп мәселені шешіп жатырмыз. Шешіп жатыр, да. Енді жол мәселесіне келетін болсақ, енді білеміз, мынау республикалық маңызы бар жолдар бар, енді олардың сапасы жақсырақ, ал мынау ауылдардың арасындағы жолдар болады ғой, бір ауыл, алыс шаға ауылдар бар. Сол жолдарды жөндеу мәселесі қанша пайызы, мәселен, біз енді баға береміз ғой, жақсы, қанағаттанарлықтай дегендей. Қанша сіздерде жол жөндеуді қажет етеді? Бізде 4 республиканский жол бар, оны республиканский қазақ автожол жөндеу 4-ші мекемесі жаңағыдай қадағалайды. Уақытылы олар жөндеп отырады, уақытылы қысты күндері тазартып отырады. Одан қалды 4 облысаралық жол бар, облыс құзырындағы. Оған да қаражат бөлініп тұрады, бірақ әрине толыққанды бөлінеді деп айта алмаймын. Өйткені қысқа байланысты, егер қыс қатты болса, әрине қаражат болмаса қиындықтар туып жүр, туады да шығады деп ойлаймын. Бірақ дегенмен де біз жолда адамдарды қалдырып, ондай болған случай жоқ. Жол әрқашанда кешігіп мүмкін тазаруы мүмкін бораннан кейін, бір екі күннен кейін, бірақ жолды сол тазартып жүрміз. Ал жөндеу жұмыстары қалай? Жаңалау жұмыстары? Жөндеу жұмыстары бізде мынау Есіл Бұзылық Алматинский деген жол бар, 57 километр барлық қашықтығы. Ол жолдың облыстық маңызды жол. Ол жолды мекенде 7 елді мекен орналасқан. Осы биылғы жылы 300 миллион теңге қаражат бөлінді. Сол 57 километрдің
18 шақырымын бейл асфальт салып жөндеден өтті. Енді жоспар бойынша соңғы 2 жылда 18-19 жылы толығымен сол қалған ақша бөлініп, толығымен сол жол жөндеден өтті деген үмітіміз бар. Жаңа айттыңыз ғой, жұмыспен қамту 2020 бағдарламасы 2016 жылы өз жағы миссиясын орындады дейік, миссиясын орындап аяқталды бағдарлама. Енді дегенмен біз білеміз, 2017 жылдан бастап жаңа нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы қолданысқа енгізілген болатын. Осы бағдарлама аясында, жалпы енді жұмыспен қамту бағдарламасы аясында да ауыл тұрғындарын кәсіпкерлікке тарту, яғни жұмыссыздықпен күресу бағытындағы шаруалар қалай жүрді? Ауыл тұрғындары тиісті ақпаратты алып, жеткілікті ақпаратты алып, осы несие алып, одан өз ішін дөңгелетіп жатқандардың қатары көп деп айта аламыз ба есілде? Әрине, бұл мемлекеттік бағдарлама, немесе бұл елбасының бағдарламасы, сондықтан бұл облыс әкімінің құзырындағы жаңағы контрольде тұрған бағдарлама, соған байланысты біз бұны қатты айналысып, қатты контрольде тұрған бағдарлама. Егер бұл бағдарлама келетін болсақ, жаңа айтып отырмыз ғой, дорожная карта жұмыспен қамту жол картасын 2020-сында 191 әлеуметтік жұмыс орындары құрылып, 84 жас маман жас тәжірибесін өтіп, алғашқы бастапқы еңбек өтілін алғандары бар. Ал егер жаңа бағдарлама келетін болсақ, бірінші бағыты бойынша жоспарда 53 адам кәсіби білім алу керек болса, қазіргі таңда 21 мобильді топтар құрылған. Түсіндіру топтары? Иә, түсіндіру топтары. Әрбір ауылдарда бұны жаңағы топты жаңағы түсіндіріп, халыққа бәрін кездестіріп, түгел түсіндірді. 281 адам қысқа мерзімді оқумен қамтылу керек тұғын. Соның агротехникалық колледждің базасында бүгінгі таңда 165 адамы өтті. Енді қалған 125 адамы 16-шы қазаннан бастап, қазір мынау науқан біткеннен кейін қайтадан оқытамыз, ол мынау шопырлар дайындау, трактористер дайындау, сварщиктер дайындау, соларды уже комплектовать етіп 125 адам дайындап отырмыз. Сонда 281 адам біз осы бағдарламаның бірінші бағыты бойынша дайындауымыз керек еді, оны толығымен орындалады деп айта аламын. Екінші бағыты бойынша 31 адам жобаны іске асыру керек тұғын, бұл жаппай кәсіпкерлерді дамыту екінші бағыты бойынша. Бұдан біз мінекей 46 адам өтінім берді, оның 34-ті оқуын оқып, барлығы да несие шағын алып, несиені 170 миллиондай несие алып жұмыстарын істеп жатыр. Жақсы, Мәмбек Әмірханұлы, өкінішке орай хабарымыз уақыт шектеулі. Енді режиссерлер уақыттың аяқталғандығын бізге хабарлап жатыр. Сондықтан да сізге көптен көп рахмет. Бүгін уақытыңызды бөліп, осы ауданның даму көрсеткіштері, экономикалық әлеуметтік жағдайы туралы бізге ақпарат бергеніңізге сізге көптен көп рахмет. Аман сау болыңыз. Ал құрметті телекөрермендер, мен сіздермен қоштасамын. Келесі хабарларда жүздескенше, егер де бүгін аудан әкіміне қатысты сұрақтарыңызды үлгермей қалсаңыздар қоюға, хабарласа алмай қалсаңыздар белгілі бір себептермен, аудан әкімі әрдайым Есілдің өзінде қабылдауға сіздерді дайын. Сондықтан да бүгінгі хабарымызды аяқтаймыз. Аман сау болыңыздар. Әлеуметтің әлеуеті әлді болсын.